Қазір бәріміз қиын жағдайды бастан өткізіп отырмыз. Осындай жағдайда барлығымыз жұмыла жұмыс жүргізуіміз керек. Осы орайда бізге, мұғалімдерге, үлкен жауапкершілік атқарып отырмыз. Әрқайсымыз өз міндетімізді жауапкершілікпен атқарсақ, бұл қиындықтан да шығамыз. Біз біргеміз. Номер 3 Абай Құнанбаев атындағы орта мектебінің білім алушысымын. Қазіргі уақытта мен үйдемін. Үйде білім аламын. Халықпен бірге бәрін жеңеміз. Отбасы тәрбиесі қашанда маңызды. Үйде отырыңыз. Отбасында балаңызды түрлі құндылықтарға тәрбиелеңіз. Бірлігі жарасқан еліміз. Себебі біз біргеміз. Волю всю собрать. Менің жұртымның амандығы маған қымбат. Біз жеңеміз, біз біргеміз. Халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз біргеміз. Вместе всей страною біз біргеміз, біргеміз. Мойымаймыз ешқашан, бірлікпенен бұл індетті жеңеміз.